Қайырлы күн, достар! Бүгін сіздермен бірге қаймақлы миди баклавасын дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Қамырын дайындау үшін бізге бір жұмыртқа қажет. Осы бір жұмыртқаны жарып, қасықтың көмегімен араластырып аламыз. Одан кейін жылы суды қосып, тағы да араластырамыз. Үстіне қаймақты қосып, оны да жақсылап араластырып аламыз. Және де бір ас қасық алма уксусын қосамыз. Сұйық майымызды қосып аламыз. Соңынан ерітілген сары майды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Біздің осымен жұмыртқалы массамыз дайын. Енді қазір бізге құрғақ массаларды біріктіру қажет. Бұл жерде ұн және қопсытқыш. Екеуін біріктіріп алғаннан кейін, електің көмегімен жаңағы жұмыртқалы массамызға 3-4 бөлікке бөліп қосып, қамыр илеп аламыз. Алдымен қасықтың көмегімен, одан кейін қолдың көмегімен жақсылап қамырымызды иуін қандырып илейміз. Дайын болған қамырымызды осылай пакетке орап, 30 минутқа тоңазытқышқа, яғни холодильниктің өзіне қоямыз. Енді қаймақ салмасын дайындаймыз. Бұл жерде бізде салқын сүтке манканы, яғни ұнтақ жармасын және қантты қосып, салқын күйінде араластырып аламыз. Әлі астын жақпаймыз. Одан кейін, араластырғаннан кейін астын жағып, кәдімгідей манка кашасын дайындап аламыз. Бұл жерде манканы көбісі ұнатпау мүмкін. Егер де ұнатпайтын болсаңыздар, осы қаймақтың орнына творожный сыр салуға болады. Енді дайын болған салмамызды осылай жалпақ үлкенде ыдысқа салып, бетін тегістеп, салқындатып аламыз. Біз қамырды жайып болғанша, бұл салмамызда біздің дайын болып тұруы қажет. Бетін пакетпен жауып, осылай шетке ала тұрамыз. Бұл бізде салқындауы қажет. Тоңазытқышта 30 минут тұрған қамырымызды алып, кукуруз крахмалын себемізде осылай ыңғайлы бөліктерге бөлуге дайындап аламыз да, 7-8 немесе 9 бөлікке бөліп аламыз. Қамырымыз өте жұмсақ болғандықтан бір-біріне жабысып қалу қаупі бар, сондықтан жүгері крахмалын қолданып отырамыз. Именно жүгері крахмалын қолдануға кеңес беремін, себебі ол өте бір нәзік, сондай жақсы бір дәм береді. Ал енді таппаған жағдайда картоп крахмалын қолдануға болады, бірақ 2 есе мөлшерін азайтып, өте аз мөлшерде қолданыңыздар. Міне осылай барлығын рет-ретмен тез-тез жайып аламыз. Қамырымыз өте жұмсақ болғандықтан өте тез жайылады. Ең бастысы крахмалын сеуіп отырыңыздар. Міне біздің қамырымыз осындай жұп-жұқа болу керек. Астына қағаз қойған кезде жазуы оқылатындай жұқа болу керек. Жайған оқтауымыздың көмегімен қамырды осылай домалақтап ораймыз. Және де 2 шетінен ортасына қарай осылай қолымыздың көмегімен жиырамыз. Бұл жерде қатты басып жермеңіздер, және де ортасына крахмал себіңіздер, сонда жабыспайды. Осылай ашқан кезде бізде осындай әдемі форма шығу керек. Біз қазір 2 шетін кішкене жаямыз, ортасын кішкене жиырып, ортасына салмасын салатын боламыз. Салмасына менде грек жаңғағы. Ол грек жаңғағын мен блендердің көмегімен ұсақтап алдым. Және де осылай белгілі бір ара қашықтық қалдырып, салып шығамыз. Жаңғақтың үстіне жаңағы дайындап алған салмамызды да қойып шығамыз. Енді салмамыздың үстінен тағы да бір рет жаңғақ саламыз. Енді видеода көрсетілгендей баклавамызды жауып шығамыз. Бірінші бір жағын, екінші оған қарама-қарсы жағын жауып, осылай жабыстырып қоямыз. Және де шет-шетін барлығын қолымыздың көмегімен біріктіреміз. Бұл жерде қаттырақ біріктіріңіздер, себебі піскен кезде ашылып кетпеуі керек.
Артық қамырларын кесіп тастаймыз, және де баклаваның арасында кесіп аламыз. Тағы да қолымызбен жақсылап біріктіріп, әдемі формаға келтіреміз. Міне біздің баклавамыз осымен түйілді. Енді қалған қамырлардың барлығын тура жаңағыдай жасап, түйіп аламыз. Барлығын түйіп болғаннан кейін асты шұңғыл ыдысқа салып, осылай тізіп шығамыз. Бетіне май жағамыз. Бұл жерде сары май мен сұйық майды араластырып, бір қайнатып алдым. Егер де бетіне көбіктер шығатын болса, көбіктерін алып тастау керек болады. Сонда біздің баклавамыз таза майда пісуі керек. Барлық баклавалардың үстіне жақ болғаннан кейін қалған майды араларына құйып шығамыз. Және де 180 градуста қызып тұрған пеште 40-45 минут пісіріп аламыз. Енді баклавамыз пісіп шыққанша біз шарбатын дайындаймыз. Бұл жерде бізде су, қант және бір лимон тілімін ерекше дәм үшін қосып жіберсеңіз болады. Осылай 25-30 минут бойы қайнатып аламыз. Баклавамыз қызарып, әдемі болып пісіп шықты. Енді осы ыстық күйінде қайнап тұрған шарбатты үстіне толықтай құйып шығамыз. Шарбатты толықтай құйып болғаннан кейін баклавамызды бөлме температурасында 1-2 сағатқа жаңағы шарбатты суығанша қалдырамыз. Одан кейін кемінде 3-4 сағат немесе бір түнге тоңазытқышқа алып қоямыз. Баклавамыз шарбатты өзіне сіңіріп, әдемі болып жұмсаруы керек. Бірнеше сағат бойы тоңазытқышта тұрғаннан кейін баклавамыз шарбатын өзіне сіңіріп, жұмсарып, әдемі болып дайын болды. Енді оны өз қалауыңызша сәндесеңіз болады. Мен осылай жаңғақпен сәндедім. Өте жұмсақ, құрғақ емес, ортасындағы салмасы да ерекше дәмді болып шықты. Достар, міндетті түрде дайындап көріңіздер, ешқандай қиындығы жоқ. Осы рецептпен дайындасаңыздар, бір жасағаннан ақ ерекше дәмді болып шығатынына сенімдімін. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.